Мен Жаңаөзен қаласы Оразмағамбет Тұрмағамбетұлы атындағы Маңғыстау индустриалды техникалық колледжінің тарих пәні мұғалімі Қонақбаев Естөре Елубайұлымын. Ұстаз үшін білім беру тек қана аудиторияда жұмыс жасау емес, қоғаммен де жұмыс жасау болып табылады. Ұстаз үшін білім беру тек сыныптағы сабақ емес, ол өмірге тәрбие беру. Жаңаөзен атбегілері осы ұлттық спортқа өз үлесімізді қосып, одан әрі осы жас өскелең ұрпақты ұлттық рухын көтеру мақсатында ұлттық спортты қолдаймыз ба? Құлағын тұр қайшылап қазанаттарың, бақпен бабы сай келсе озат аттарың, ал бұйыртып бәйгенің алдынан келсең, көкке лақтырып өркеңді азаматтарың. Шаң шығып қара көрінді, арғымақтар алдына дара бөлінді. Топырақты төңкеріп тарлан жануар, қайыстырып келеді қара жеріңді. Қазаққа қазақпын деп қалай айтам, қазақтың ғажаптығын айта алмасам. Ағылшын яқытай орыс емес, қазақ болып туғанымды мақтан тұтам. Қазаққа қазақпын деп қалай айтам, төл тағамның дәмінен нәр алмасам. Балғын ет, құрт, ірімшік, бауырсақ жеп, көбіде қымыз шұбап сапырмасам. Қазаққа қазақпын деп қалай айтам, қазақша ата тегім жаза алмасам. Әркімге еліктегіш құлдық сана, құтылуды ұрпағымнан бастамасам. Қазаққа қазақпын деп қалай айтам, қазақтың салт дәстүрін сақтамасам. Тәтті күй әсем әннің ырғағында тазы жүгіртіп қолымнан құс ұшырмасам. Қазаққа қазақпын деп қалай айтам, бәйге шауып қылқұйрық баптамасам. Көкпар тартып теңгіліп жамбы атып, сын сағатта өзімді сынамасам. Қазаққа қазақпын деп қалай айтам, қан сонарда қанжығамды қандамасам. Қара шаңырақ, қара ошақ қам үшін, қара шүйде қара қазан қайнатпасам. Қазаққа қазақсың деп қалай айтам, қалпынан қазақшылық байқамасам. Қасиетті қариялар құрған құрма, қайырлы боп қалқыма құты қонған. Қазаққа қазақпын деп қадап айтам, қайталаудан қайтпаймын, қайта айтам. Ұлы дала, ұлысың еркін өскен, ұл туған жоқ жаһанда сенен асқан. Ой, бәрекелді. Мен үшін ұстаз болу ұрпаққа білім берумен қатар ұлттық рухты сақтап, қоғамға пайдалы азамат тәрбиелеу. Ұлттық спорт арқылы біз тарихты тірілтеміз, тәрбиені күшейтеміз, қоғамды нығайтамыз. Мен және қоғам бір тұтас ұғым.